Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында облысымыздың дамуына ерекше үлес қосқан азаматтар да марапатталды. Президент жарлығымен қоғамда елдің әлеуметтік және мәдени дамуына қосқан үлесі үшін 80-ге жуық азамат мемлекеттік наградаларға ие болды. Олардың арасында ақын да, әкім де бар. Халықаралық достықты нығайтуға өзіндік үлес қосқан өзге елдердің азаматтары да мемлекет басшысы ұсынған марапатқа ие болды. Марапат алған 80-ге жуық азамат әр саланың өкілдері білім беру, денсаулық сақтау, өндіріс пен бизнес саласында қызмет етіп жүрген азаматтардың мәртебесі биік болды. Әскери қызметшілер, құқық қорғау органдарының қызметкерлерінің абыройы асқақтады. Еңбек ардагерлері, мәдениет пен ғылым қайраткерлері ерекше құрметке ие болды. Тәуелсіздікке қол жеткізген 29 жыл ішінде еліміз толағай табыстарға қол жеткізіп, толыққанды дамыған, бәсекеге қабілетті әлем назарын аударған алпауыт елге айналды. Жасыратын жоқ, биылғының бәріміз үшін қиындыққа толы жыл болды. Коронавирус пандемиясы өмір сүру мәнін өзгертіп, адамзат құндылығын айқындауға мүмкіндік берді. Қиын замандардан рухы сынбай, мың өліп, мың тірілген қазақ бұл сынақтан да сүрінбей өтіп келеді. Түркістан облыстық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Кенжехан Төлебаев пен Түркістан облысы әкімі аппаратының басшысы Әуелхан Тұрғынбеков парасат орденімен наградталды. Осында еңбекті елеген үшін үлкен рахметімізді айтқымыз келеді. Әрине бұның бәрі марапаттың бәрі тәуелсіздіктің арқасында қол жетіп отқан тірлік. Енді тәуелсіздіктің бірінші күнінен бастап еңбек етіп келатырмыз, аудан басқарып, облыс көлемінде еңбек етіп басқарма басқарып. Ал енді сол еңбектің бәрі ескерілген болса керек деймін. Мерекелік шарада Өзбекстан Республикасының төтенше жағдайлар министрі Тұрсынхан Құдайбергенов, Түркістан аэропортының құрылысын жүргізген ИДА Групп директорлар кеңесінің төрағасы Арслан Хусейн екінші дәрежелі достық орденінің иегерлері атанды. Ал Ғани Рысбеков бастаған 12 азамат құрмет орденімен наградталды. Бұл өте қуанышты жағдай мен үшін. Мына тәуелсіздікпен бірге өстік. Әрине 29 жыл толып 30 жылға аяқ басты тәуелсіздігіміз, өте оңай болған жоқ аяққа тұру. Осындай үлкен Нұрсұлтан Әбішұлының үлкен саясатының арқасында осындай бір үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз қазіргі таңда. Бұл жиында ақындардың да мерейі үстем болды. Мәдениет саласының үздік қызметкері, елге сәбит ақын атымен танылған Әбдіқалық Әбдірайымов бастаған 26 азамат ерен еңбегі үшін медалін төсіне тақты. 40 жыл саласында мәдениет білім саласында еңбек етіп келатырмын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа, мынау облыс басшылығына, облыс әкімі Өмірзақ Естайұлы Шөкей мырзаға, осы мен қолдаған барлық азаматтарға Алланың нұры жаусын, шындықты айтсам, осы 60-қа келіп жатырмын. Осы менің бірінші мемлекеттік бір награда алуым. Ал 13 азамат шапағат медалінің иегері атанды. Олардың қатарында Ордабасынан серіктестігінің директоры Бауыржан Сапарымбетов те бар. Бүгін міне бізге еңбегімізді бағалап ел басшылары, президент, облыс әкімі шапағат медалімен марапаттап отыр. Көп-көп рахмет. Елімізге адал қызмет ете береміз бұдан да былай. Тәулігіне 500 тонна бидай өңдейміз, өңіп шығарамыз. Облыс, оңтүстік Қазақстан, Түркістан облысына сатамыз. Жамбыл облысына, Алматы облысына, Қызылорда облысына да сатамыз. Және Ауғанстан, Өзбекстан, Қырғызстан мемлекеттеріне экспорт жасаймыз оның. 18 азамат Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен марапатталды. Осылайша елдің дамуына өзіндік үлесін қосқан қоғам белсенділері ел президентінің ықыласына бөленді. Нұрмахан Кенжехан, Нұриддин Исхақ, Мұхан Молдадос, жаңалықтар Түркістаннан.